Биыл облыстық Қостанай таңы газетінің жарық көргеніне 100 жыл. Ғасыр биігіндегі басылымның мерейтойы Қазақтан шыққан тұңғыш журналист Мұхамеджан Сералиннің 150 жылдығымен тұспа-тұс келді. Талай тас түлекті баптаған ұрпақтар сабақтастығын сақтаған іргелі баспасөздің салтанатты жиынына әріптесім Данияр Сұлтанұлы қатысып қайтты. Салтанатты шараның шымылдығы театрландырылған тарихи көрініспен түрілді. Мұхамеджан Сералин басты, Бейімбет Малин қостап, басы 1922 жылы ауыл газеті боп жарық көрді. Сөйтіп егемендік алғанымызға дейін атауы 8 рет өзгеріп, ақыры Қостанай таңы деген атпен таралды. Газетіміз еліміздің талайлы тағдырын халқымен бірге кешті. 20-ші ғасырдың өзгерістерінде, төңкерісінде, отан соғысында тоқырауды да көрді. Алаш арыстары, белгілі саясаткерлер мен мемлекет қайраткерлері басылды. 97 жастағы майдангер Қасымхан Алдабергенов газеттің замандасы. Ол қара шаңырақта табаны күректей 23 жыл қызмет етті. Іс-шарада ардагер журналистке құрмет көрсетіліп, иығына шапан жабылды. Газетті үзбей оқып отырам, ризамын. Қазіргі жастардың қалам сілтеуі, тақырып қоюына, тапқырлығы. Жастар демекші, қазіргі кәсіби бірталай журналистің алғашқы мақаласы осы Қостанай таңында басылды. 96 жылы біздің журналистік мамандық ашылғаннан бері осы қарашаңырақ Қостанайтан редакциямен тығыз байланыста жұмыс атқарып келеміз. Қазіргі кезде редакцияда жұмыс атқарып жатқан журналистердің 85% осы біздің түлектеріміз. Таралымы 10 000 данаға жеткен Қостанай таңы халық газеті өңірдің өсіп өнген заман ағымынан қалмай жазды, жазып жүр, жазады береді. Сайт әрбір 15-20 минут сайын өзгеріп отыр. Аптасына 3 рет шығатын газеттің нөмірінің барлығы да цифрланған. Біз неғұрлым оқырманмен, оқырманның қалап тілегімен санасып отқан жағдайымыз бар. Жақын арада газеттің шежірелі тарихы туралы 2 кітап жарық көреді. Данияр Сұлтанұлы, Ремек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24.